Hare Krishna. Hare Krishna. Mislik mi? Kaos mislik durmayken bir iki üç. Bir olat kalaysın da da jasın bir iki üç. Bir tavsiye koyacak mı? Hare Krishna. Eğer jaksı görünüp tur go ya. Sen jazdıñızdar. Sara bileyim mi biraz? Onda. Birinci. Birinci. Көбінесе ренжік деңіз дейді. 2a куб қосу 4a квадрат қосу 2a. Бұл жерде енді 2a ортақ көбейткіш жақшаңсына шығарамыз. Сонда қосу 2a қосу 1 қалады. Енді мынау бізде қысқаша көбейту формуласы болады. Қысқаша көбейту формуласы бойынша ол a плюс 1-дің квадраты болады. Сонымен жауабы 2a көбейтілген a плюс 1-дің квадраты екен. Мен тексеріп көрейік жауаптардың ішінде сондай бар ма. Міне, е жауабы бар екен. 2a көбейтілген a плюс 1-дің квадраты. Иә, мен жетпей дамын ғой қалқыз бермей. Енді. Келесі. Теңдеуді шешіңіз. Теңдеуді шешіңіз. Мына жерде енді. Ortak köbeytkiş beremiz 2x plus 1'den 2x plus 1'den sonda boladı mına 3x minus 2 ten 2x plus 1 boladı. Şimdi 3x'den 2x kalsak bizde x kalat. Minus 2'ni plus 1'ge kalsak 3 bolat. Sonmen cevabı bizde x ten 3 boladı eken. X ten 3 boladı eken. Kelesi. Теңдеулер жүйесін шешіңіз дейді. 3-тің y дәрежесі тең 27-нің x дәрежесі және логарифм 2 негізді y минус x квадраты тең 1 дейді. Енді бұл жерде не болады? 1-ді негізге келтірейік. 3-тің y дәрежесі тең 27 деген біздің 3-тің 3x дәрежесі болады. Енді y минус x квадрат тең болады. 2-нің 1 дәрежесі 2 болады. Bu yerde ne oladı mı? Y ten 3x oladı. Y ten 3x. Şimdi mına jaqtan y ten x kvadrat plus 2 oladı. Oñ jaqqa plus ben ötküzemiz. Şimdi ekeuni teñestirelik mına ekeuin oñ jaqtan sebebi 2y ten. Şimdi x kvadrat minus 3x dep ala berek. Minus 3x plus 2 ten 0 oladı. Bu yerde ne oladı? X minus 1, x minus 2 деген 2-ді 1 шығады. Бұдан не болады мына? X тең 1, x тең 2 болады. X тең 1, x тең 2. Енді x
y'ler tapsak, birge 3 көбейтсек 3 болады. Екінші y, 2-ге 3-ті көбейтсек 6 болады. Сонда жауабы 1 мен 3, 2 мен 6 деген жауаптар болады екен. 1 мен 3, 2 мен 6. Көрейік тексер, сонда жауап бар ма? 1 мен 3, 2 мен 6. Е жауап сонымен келесіге өте берейік. Aynur 5 kilogram kompüt üçün 1325 tenge töledi. 11 kilogram kompüt üçün neşe tenge tölegen esepteb tabıñız dedi. Endi 1325-ti 5-ge böleyik. 1325 sonda bizde kompüttin bağası çıkadı. 1325-ti 5-ge bölsek onda boladı minim 232 6 30, 25, onda mı ne? 5 bulat, 265 tenge ekene. Osunu 11 kilogram bağası kança bulat? 11 kilogram tabatın bolsa, kança bulat? 2650, ve kosağımız 265 tenge. Sonda boladı, 2915 tenge boladı ekene. Cevabı bizde 2915 tenge boladı. 2915 tenge, mine ye cevabı bar ekene. E cevabı bar eken. Kelesi. 6'nın x minus 2 derecesi ülken minus 1 ülken 0'den deydi. Şimdi bunu da bulay çıkaramız. 6'nın x minus 2 derecesi 1'de 10 jaqa alıp öteyik. 1 bulup. Şimdi 1 degen ol bizde 6'nın 0 derecesini bilet. Olay jasalayık 1'den. X minus 2 ülken nemese teng 0'den bulup. O da ne bulup? X ülken nemese teng 2'den. Cevabı X ülken nemese teng 2'den. Şimdi tengsizliginin en kişi bütün şeşimin tabınız. En kişi bütün şeşimi osu 2'nin özü boladı. 2'nin özü boladı. Sebep bulay qara ketip 2'nin özü boladı. Sonumen bizde cevabı S eken 2. Kelesi. 18 plus 2x tuvrası 5'ten kişi 28 plus 4x 6'dan ülken deydi. Yani 2 jan kvadrat dayı mı? Ne bulat? 18 plus 2x kişi 25 bulat. Yani bu yüzden bizde 18 plus 2x olu gerek Antalya oblası 0'den ülken bolu gerek. Odan keyin mana 2 jan kvadrat qilsa, 2-chi tengsizlikda 28 qo'shib 4x ulkan 6ning kvadrati 36 bo'ladi. Endi odan keyin endi bundan 2-chisini olmasak da bo'ladi. Osini. Sebebi 6dan ulkan deb turib. Endi osini chiqaraylik. 2x kishi 25-dan 18 olsak bizda 7 bo'ladi. 2x ulkan minus 18 boladı. Şimdi 4x ülken 36'dan 28'de alsak bizde 8 boladı. Bulay çıkarayık. X kişi 3.5 boladı. X ülken nemese ten minus 9 boladı. Odan keyin bizde x ülken 2 boladı. 8 4'ke bölsek 2 boladı. Şimdi buna yerde minus 7'den ülken nil. Енді ең үлкен бүтін шешімін табыңыз депті. Мынау минус 9-дан үлкен депті. Мынау 2-ден үлкен. Енді мынауысын аламыз. 2-ден үлкен дегенді алайық. 2-ден үлкен. Мынау 3.5-дан кіші екен. 3.5 деген қатаң болып тұр. 3.5-дан кіші. Сонда мына жер болады. 2 мен 3.5-ның аралығы. Енді теңсіздіктер жүйесін қанағаттандыратын ең үлкен бүтін шешімді табыңыз деп тұр. Ең үлкен бүтін шешім бұл жерде бізде 3 болады. 2 мен 3-тің аралығында 3 деген шешім болады. 3 деп белгілейік. Болды, онда келесіге өте берейік.
A5 15'ке тең және D тең 3 болатын арифметикалық прогрессияның бірінші мүшесін табыңыз дейді. Енді бірінші мүшесін табу үшін ұласа қиын емес пе мына A5 дегенді формуласы бойынша жіктеп жазайық. A5 тең A1 қосылған 4D болады. Бұл жерден A1 тең болады 4D азайтылған A5 болады. Енді 4D деген 4 көбейтілген 3 azaytılgan A5 degen bizde 15'ke teng eken. 12'den 15'ti azaytatın bolsak bizde 12'den 15'ti azaytatın bolsak -3 çıkadı. Cevabı -3 eken. Cevabı -3 eken. Tamam, ne jetti çıkayğan da kapa. Ya, düş boladı mı? Hazırlığa gitmiş. Ne yazdınız? A1 kosu 4'tü. A5'ten A1 kosu 4'tü dedim. Men 12 yazıp verdim ya mı? A1 teng 4'tü azaytılgan A5 4'ke 3'tü көбейтсек 12 жоқ, барлығы дұрыс қой мына. 12 азайтылған 15 -3 -3'ке 13 деген жауап жазды. 4'ті 12'ні қоссақ. Мен орнына ауыстырып жіберіппін ғой. Мынаны орнына ауыстырып жіберіппін ғой. Міне. A1 тең болады, A5 азайтылған 4-ті болады екен орнын. Екеуін орнына ауыстырып жіберіппін. A5 деген 15, 4-ті деген жаңа бізде 12. Сонымен жауабы 3 болады. Жауабы 3 екен. Келесі. Нүкте S-ті 3-ті квадрат минус 5-ті қосу 35 заңы бойынша түзу сызықты қозғалады. Нүктенің қозғалыс бастағаннан кейінгі 2-ші секундтағы жылдамдығын анықтаңыз. Енді жылдамдық деген ол мына S-тен алынған туындыға теңе, V тең S-тің туындысына тең. Енді туындысы неге тең болады? 3-ті квадраттың туындысы бізде 6T болады, ал 5-тінің туындысы бізде 5 болады. Енді бізде 2-ші секундтағысын тап деп тұр. 2-ші секундтағысын табайық. 6 көбейтілген 2 минус 5 болады. 12'den 5 алсақ бізде 7 7'ге тең болады екен. Жауабы бізде 7 болады екен. Сонымен жауабы 7 деген. 7 метр секунд деген жауап бар екен. Енді келесі. 9-ші. A минус 3 7 нүктесін координаталар басына қатысты сағат тіліне қарсы 90 градусқа бұрғандағы нүктенің координаталарын табыңыз дейді. Енді былай несін сызайық. Мына былай сызайық. A минус 3-те 7 дейді. 1, 2, 3, минус 3-те 7 деп алайық. Нүктемен осыны алайық 7 деп. Минус 3-те 7 деген жерде A деген нүкте бар екен. Мына осы координаталар былай координаталар басына қатысты сағат тіліне қарсы дейді. Сағат тілі былай қарай қозғалатын болса сағат тіліне қарсы былай болады ғой мына. Мына жер 45 градус дейді. Сағат тіліне қарсы бұрғандағы нүктенің координаталарын табыңыз. Сонда былай түседі ол. Мына жерде 45 градус болады. Сонда не болады ол? Бұрылған кезде A' минус 3-те минус 7 болады. Жауабы минус 3-те минус 7 болады екен. Минус 3-те минус 7. Сағат тіліне қарама қарсы бұрылған кезде. Сонымен B жауабы болады екен. Келесі. 10-шы есеп. Биіктігі 4 сантиметр тік призманың табан қабырғалары 13, 14, 15 сантиметр болатын 3 бұрыш. Призманың көлемін табыңыз дедім. Призманың көлемін табыңыз. Енді метрге тең. Осы берілген фигураның көлемін табу керек. Дененің деген бұл.
Енді осы дененің көлемін табу үшін бізге не керек? Табанның ауданы керек. Призманың көлемі ол. Призманың көлемі S табан көбейтілген H-қа тең. S табан көбейтілген H-қа тең. Енді табан табу үшін бізге бұны Герон формуласымен есептеу керек. Геронмен табу үшін біз бірінші жарты периметр табамыз, 13, 14, 15-ті қосып 2-ге бөлеміз. Қосып 2-ге бөлсек бізде болады 2-ні 37, 42-ні 2-ге бөлсек 21-ге тең екен. Енді Герон формуласы бойынша міне мынандай еді. P, P минус A, P минус P, P минус C-ның көбейтіндісі еді. P деген бізде 21-ге тең. P минус A дейді. 21'den 3'ті алсақ. Енді жаза салайық. 21'den 13'ті аламыз. 21'den 14'ті аламыз. Кейін 21'den 15'ті азайтамыз. Енді одан не шығады? 21 көбейту 8 көбейтілген 7 көбейтілген 6 болады. Енді 21 деген бізде 7 мен 3'тің көбейтіндісі. 8 деген ол 4-тен 2-нің көбейтіндісі. 7 деген 7, 6 деген ол 3-пен 2-нің көбейтіндісі. Енді 2 7-ден 1 7 шығады. 2 3-тен 3 шығады. Енді мынау 2 4, мына 2-ге 2 4, 4-ке 4-ті көбейтсе, мына 2 4-тен 1 4 шығады. Сонда 12 84 болады екен ауданы. 84 табанның ауданы. Енді көлемі. Табаны 84 ауданы көбейтеміз, оған биіктігі 4-ті. 84-ке 4-ті көбейтсек, бізде 336-ға тең болады екен. 336-ға тең жауабы. Бұны А жауабы шығады екен. А жауабы шығады екен. 336 сантиметр куб. Келесі. 11-ші есеп. А2 17-ге тең және D3 болатын арифметикалық прогрессияның алғашқы 30 мүшесінің қосындысын табыңыз дейді. Алғашқы 30 мүшесінің қосындысын табыңыз. Енді А1 таба салайық. А1-ді табу үшін мынау 3-ті ала саламыз, 17-тен 3-ті алсақ бізде тең болады 14. А1 14-ке тең екен. Енді алғашқы 30 мүшесінің қосындысы дейді. Формуласы қандай еді ол? 2А1 қосу 29-ды бөлінген 2 көбейтілген 30 еді бізде. Енді 2 көбейтілген 14 қосылған 29 көбейтілген 3 бөлінген 2 көбейтілген 30 болады. Енді мынау 28, мынау 28, мынау бізде 57, 30 бен 2-ні қысқарта салайық, 15. 28-ге 57-ні қоссақ бізде болады 85. 85 көбейтілген 15 шығады. 85-ге 15-ті көбейтсек қанша болады? 850-ге 425-ті қоссақ, 850-ге 425-ті қоссақ 1275. 1275. Осында жауап бар ма? Тексеріп көрейік. 1275. Жоқ. Қай жерден жеттім? 85-ке 850. 30 мүшесіндегі. Не болды? 2, 14, 28, 2, 15. 2 17-ге тең дедік. 17-ге тең. 3 болатын арифметикалық алғашқы 30 мүшесін қосты. Барлығын дұрыс шығардым ғой мен. 2А1 қосу 29-ды бөлінген 2 көбейт. Алғашқы 30 мүшесі. 2-ге 14 көбейтсе 28. Мынау. Ай, мына жерде. Мен басқаны тағы да. Жоқ. 60 87 екен мынау. 87-ге 28-ді қоссақ 115 екен. 115. 115-ге 15-ті көбейтсек 1150-ге не болады ол?
115'ye көбейтеміз 15'ті. Тең 1725 болады екен, иә. Мен 1725 деген жауап шығады. Мына жерде цифрдан қателесіп кеттіңіз. Сонымен жауабы бізде D болады екен. 1725 29-ды, не 19-ды 3-ке көбейтсе екен ғой. 1725. Келесі. Көбейткіштерге жіктеңіз деген. Көбейткіштерге жіктеңіз. Қазір мына майда болып көрініп тұр ма? Міне, осы жерден сөйлеп. Көбейткіштерге жіктеңіз дейді. Енді бірінші жақшаларын мына жерден 4 шығарайық. 4 А жақшаның ішінде А қосу 2 Б болады. Минус мынадан 6-ны шығарайық. 6 Б жақшаның ішінде А плюс 2 Б болады. Енді ортақ көбейткіш А плюс 2 1'de 2'ye baykayımız. Osun jaksan sırtına çıkara. A plus 2 B. Onda jaksanın içinde kaladı. 4 A minus 6 B kaladı. 4 A minus 6 B. 4 A minus 6 B. Şimdi 4 ve 6'dan bizde ortak köbetkiş 2'ni çıkarıqa bolat. 2'ni çıkara. A plus 2 B. Anın içinde 2 A minus 3 B kaladı. Osunday cevap var mı? Eser kuregen. 2 еселенген а қосу 2b көбейту 2a минус 3b. Міне, бір жауабы бар екен. 2 еселенген а қосу 2b көбейтілген 2a минус 3b деген. Сонда келесі есеп көтейік. Теңсіздіктер жүйесін шешіңіз дейді. Теңсіздіктер жүйесін шешіңіз. Енді бұл жерде не болады? Ортақ көбейткіш берейік, міне. 2 плюс 2 минус 3x бөлінген 2 болады, 0'den үлкен. Екіншіден, ортақ көбейткішін 3'ten 1'de алсақ, 2 қалады екен. Қысқарта салайық. Енді, минус 2 болады. Сонымен не болады? 2 минус 3x минус 4 бөлінген 2 болады. Енді бөлімдерін тастап кетсек те болады, но керегі жоқ. Сонымен, burada ne çıkardı? 4 minus 3x 0'den ülken bolu gerek. İkincisi 2'den 4 alsak minus 2 minus 3x ülken bolu kişi bolu gerek 0'den. Şimdi arkaya çıkarayız. Minus 3x 3x ülken bolu gerek minus 4'den. Minus 3x kişi bolu gerek plus 2'den. Şimdi енді минусқа бөлген кезде таңбасы ауысып кетеді. 4 бөлінген 3 болады. Мынадан тағы да таңбасы ауысады. Минус 2 бөлінген 3 болады. Сонымен 4 бөлінген 3-тен кіші, минус 2 бөлінген 3-тен үлкен екен. Сонымен аралығы бізде минус 2 бөлінген 3-тен үлкен, 4 бөлінген 3-тен кіші деген жауап. Енді жауаптардың ішін тексеріп көрейік енді. Минус 2 бөлінген 3-тен үлкен, 4 бөлінген 3-тен кіші осы аралықта болады екен. Міне, бір жауабы болады екен. Бір жауабы болады екен. Келесі. f(x) = x² функциясы үшін графигі a 2 - 1 нүктесі арқылы өтетін алғашқы функцияны жазыңыз дейді. Енді бірінші алғашқы функциясын тауып алайық. f(x) тең болады x²-тың алғашқы функциясы бізде x³ бөлінген 3 қосу с болады. Енді бізде мынау x, мынау y деп алайық мына. Немесе бұл жерден y-іміз -1-ге тең екен, мына -1 қоямыз орнына, тең x-тің орнына 2 қоямыз. 2-нің кубы 8 бөлінген 3 қосу с. Осы жерден с-ын табайық. С тең -1 азайтылған 8 бөлінген 3. Бұда не шығады? -11 бөлінген 3 шығады. -11 бөлінген 3. Сонымен жауабы бізде болады екен мына.
fx ten x küp bölüngen 3 azaytılgan 11 bölüngen 3 boladı eken. Bunun oranına mınanı koyamız da var. Sonunda cevapların içine tekserip körük. X küp bölüngen 3 azaytılgan 11 bölüngen 3. Mene. Cevabı s cevabı boladı eken. Şimdi kelesi. Trapeziya şeңберге сырттай сызылған. Trapeziya şeңберге сырттай сызылған деді. Мына trapeziya şeңберге сырттай сызылған. Шеңбер сызайықта сыртына trapeziya сызайық. Şimdi artık okuyalım. Trapeziya şeңберге сырттай сызылған. Şeңбердің радиусы 10-ға тең екен. Şeңбердің радиусы 10-ға тең. Şimdi al trapeziyanın бүйір қабырғаларының қосындысы дейді. Бүйір қабырғаларының қосындысы. Ал СД деп аласақ, СД. Мен D-ның қосындысы бізде тең екен. 40-ға тең екен. Трапеziyanı табыңыз дейді. Trapeziyanın ауданын табыңыз. Енді былай жасаймыз. Trapeziyanın бізде мынандай формуласы болу керек, мынаның қосындысы шарты. Dediğini sıfırda. Kaçma. Trapeziyan forması göreyim. Trapeziya 35. Бізде бірақ керек формула жоқ екен мына жерде. Қатастылған дегенде жоқ екен. Мынау бар екен бізде. Қатастылған төрт бір. Бірақ бұл жерде бізде керісінше болып тұр. Қатастылған жоқ. Осы деген не? Қатастылған төрт бір деген. Міне. Мына формула бар екен. А-ны С-ға қосып, R-ге көбейткенге тең ауданы. Немесе бұл мен бұны көбейтіп R-ге көбейткенге тең деген. Мына формула бар екен. А қосу С көбейтілген R тең немесе Б қосылғанда көбейтілген R деген. Екеуін қосып радиусын көбейткенге тең екен. Міне. Сонда бізде осы формула бойынша шығара саламыз оны. Сонымен мынандай екен формуласы. Сонымен S тең болады екен С қосуды көбейтілген R деген формуламен шығады екен. С қосуды бізге 40-қа тең. Ал R дегеніміз 10-қа тең. Бұны 40-қа 10-ды көбейте саламыз. Жауабы 400 шығады. Жауабы 400 шығады. С жауабы екен. Осылай мына формуланы жаттап алу керек. Енді келесі. 16-шы есеп. Өрнекті ықшамдаңыз дейді. Өрнекті ықшамдаңыз. Енді бұл оңай есеп. Мына ортақ бөлім берсек. А квадрат минус Б квадрат бөлінген. Бөлшектің бөлімінде. Ортақ бөлім берсек. А квадрат қосу Б квадрат минус 2АБ бөлінген АБ болады.
Енді абы мен абы қысқарып кетеді. Мынау a квадрат минус b квадрат жіктеледі екі жақшаға. A минус b, a плюс b деп. Мынау да жіктеледі ол. A минус b-ның квадраты деп қысқаша төйтіп формуласын береді. Мына біреумен біреу кетеді. Сонда жауабы a плюс b бөлінген a минус b қалады екен. A плюс b бөлінген a минус b. Ондай жауап бар ма бізде? Тексеріп көрейік қазір. A плюс b бөлінген a минус b. Міне, E жауабы болады екен. A плюс b бөлінген a минус b. Сонымен табылады. Келесі. Машина Қарағанды қаласынан Теміртау қаласына 110 км сағат жылдамдықпен жүрді. Ал қайтарда 90 км сағат жылдамдықпен жүрді. Машинаның орташа жылдамдығын табыңыз дейді. Енді орташа жылдамдықтың формуласы бар, иә? V орташа тең болады V1 көбейтілген V2 бөлінген V1 қосылған V2 бөлінген 20 керісінше. Былай керісінше жазып қойдым. Сызылған іске сызылған коэффициент формуласы. Бұл орташа. Бұл орташа деген ол не болады? 2 V1 V2 бөлінген V1 қосу V2 деген формуласы бар. Енді 2 көбейтілген 110 көбейтілген 90 бөлінген 110-ға 90-ды қоссақ. Мына 2 нөл кетсін мына. Мына нөлдің мына нөл кетсін. 2 мен 2 кетсін. Сонда 11-ге 9-ды көбейтсек бізде 99 болады екен. 99 км сағат. Жауабы 99 км сағатқа тең болады. A жауабы. A жауабы бар. Негізгі H бөлінген A табанының биіктігінің жартысына дейін. Одан енді келесі. Логарифм квадрат x қосу 2 логарифм x тең 3 дейді. Енді мынау есепте кеше бір есепте шығарған сияқты мына қалай болады логарифм квадрат x қосу 2 логарифм x минус 3 нөлден үлкен екіншісі мына 11-ден 13-тен 11 x алсақ 2 x таңбасы кіші 12 болады. Енді мынау не болады ол мына екі жақшаға жіктейік. Логарифм x минус плюс 3. Одан кейін логарифм x минус 1 болады. Ол үлкен нөлден болады. Ол үлкен нөлден. Одан x кішіне тең 6 болады. Енді бұда не шығады? Біріншісінен логарифм x тең минус 3. Одан шығады x тең 10-ның минус 3 дәрежесі, яғни 0,1000-нан 1 шығады. 1,000-нан 1 шығады. Екінші, логарифм x тең 1, бұдан шығады x тең 10 шығады. Енді үлкен болса оның кейін мынау Анталы облысы бар. Анталы облысы x 0-ден үлкен болу керек. 0-ден үлкен жерді аламыз. Бұлай. Енді мынау 0,1000-нан 1 мен 10-ның екі жағында болады шешім, мына жағында, мына жағында болады, мына. Мына. Мына жер болды. Енді мына астындағысы x 6-дан кіші дейді. 6-дан кіші. Онда былай кетеді ол. Сонда жауабы мына 0 мен 1000-нан 1-дің аралығы. Иә, эфир сақталады. 0 мен 1000-нан 1-дің аралығында A жауабы болады екен.
A cevabı olup 0 ile 1'den 1'den aralığında. Kelesi. Surette beynelengen çengberdin teñdeuin anıktañız. Surette beynelengen çengberdin teñdeuin anıktañız. Endi birinci A'nın koordinatalarını tabayık. A degen bizde kanşa eken? X'i 4'ke teñ. Y'i 2'ke teñ eken. 2'ke teñ. Endi radius kanşağa teñ? Radius 4'ten 1'de azaysak 3'ke teñ eken. Radius 3'ke teñ. Şimdi şeñberdin formulası kanday edi mine? X minus 4'ten kvadratı kosu y minus 2'nin kvadratı teñ r'din kvadratı 3'nin kvadratı et. Şimdi jaşan aşay. X kvadrat minus 8x kosu 16 kosu y kvadrat minus 4y kosu 4 teñ 9 boladı. Şimdi cevapların kalay vergen ekim. X'lerde ilerde standart vergen ekim. Mana kolay mana x kvadrat minus 8x kosu y kvadrat minus 4y. Şimdi 16'a 4'te kossak bizde 20 bolat. 20'da mına 9'da alıp tasırsak 11'ge teñ bolat ekim. Osunday cevap var mı? Mana A cevabı ekin, x kvadrat minus 8x plus y kvadrat minus 4y plus 11 teñ 0 ekin. Yani cevabı bizde A boladı ekin. Kelesi. Katetleri 2 jene 3 cm bolatın tık bürüştü 3 bürüştün kışı katetinin aynaldırganda payda bolgan denenin taban radiusunun osu denenin jasaушысы мен жасайтын бұрышының синусын табыңыз деген. 20-20-ші. Катеттері 2 және 3 см болатын ортасы солай. Бай. Катеттері 2 және 3 см болатын тік бұрышты, үш бұрышты кіші катетінен айналдырғанда осыны былай айналдырған екен. Kışı katetinin aynaldırganda payda bolgan denenin taban radius osu denenin jasaушысы мен жасайтын бұрышының синусын tap deydi. Mınan tap деп жатырсың ғой. Осы радиусының мынау жасаушысы мен арасындағы бұрышын tap деді. Енді мынау бізде 2, мынау 3-ке тең. Радиусы 3-ке тең. H деп алсақ болады, енді H тең 2 деп алсақ болады. Енді мынан табайық енді. Жасаушысы неге тең? Жасаушысы 3'ün kvadratı 9 қосылған 2'nin kvadratı 4. Сыбырасы 13'ке тең. Енді мына бұрыштың синусы. Мына бұрыштың синусы. Ол бұрыштың синусы тең болады синус альфа. Тең болады. Қарсы жатқан катеттің гипотенуза қатынасы болады. Қарсы жатқан катет 2-ке тең, гипотенузамыз 13-ке тең. 2 бөлінген түбірасты 13 немесе 2 түбірасты 13 бөлінген 13 болады. Рационалдан қойсақ. Осы жауап бар ма? Әскери. Мына бар екен. Жауап 2 түбірасты 13 бөлінген 13. Келесі. 21-ге жеттік. Енді A квадрат минус 9A бөлінген 4С қосу A квадрат плюс 5A бөлінген С бөлшектерінің қосындысы тең бола алатын жауаптар дейді. Енді мына жерде ортақ бөлім береміз. Мынаған 4-тен береміз. Сонда A квадрат минус 9A плюс 4A квадрат плюс 5A бөлінген 4'si болады ортақ бөлме. Енді ұқсас мүшелерін біріктірсек 5a квадрат минус 4a болады. Бөлінген 4с.
Şimdi A'nın çıkarıcı birleştirdiği olup ne yazdı? BSA minus 4 bölüngen 4S. Cevaplar kuruyu gönderdi. Bizim 4 top geliyor gerek mi? Bizim de satasında. Ha, ne yazdı? Satasında. Mına. Biz 20 bolu gerek mi? 20. 20. 20'dan 9 alsak 11 A bolu gerek. 11 A. Bu yerde 10 1 bolar. 5 A minus 11. Şimdi 5 A minus 11 degen. A plus 5 A minus 11. Plus 2 var. 5 A plus 11. 5 A plus 11. Buna uyken, bu cevabı olabilirken, ağaçta. 5 A kvadrat plus 11 A plus 4 S deyken, buna uyken. Kalanlar gelmeydi. Oldu, olsa. Hoş cevap oladı ki. Onun cevabı bizde amin deyken. Amin de. Kilesi götüye gendi. 22. Hesap. Төмендегі жауаптар ішінен теңдеудің түбірлерін көрсетіңіз дейді. Төмендегі жауаптардың ішінен міне 5x тең болады 3.5-ға 1.5-ді қоссақ бізде 5 болады. Бұдан x тең 1 шығады. X тең 1 деген жауаптарды көрейік енді. X тең 1 міне S болады. Ол бір ғана жауап екен. 1 деген. Келесі. Келесі теңдеулер жүйесінің шешімдерін табыңыз дейді. Теңдеулер жүйесінің шешімдерін табыңыз. Енді мынау логаритм қасиеті бойынша x квадрат қосу 3x бөлінген y логаритм 2 негізді тең логаритм 2 негізді 2 болады. Бір дегенді 2 негізді 2 деп алуға болады. Енді бөлімінде қалай асау, y-ті бұлай қарай өткізейік, оң жаққа сөйтіп, 2-ні мына жаққа өткізейік, 3x минус 2 деп, мына бетіне y-ті пен 2-нің орнын алмастырайық. Осылай болады, енді, бұда не шығады бізде? Міні, x квадрат қосу, 3x минус 2, тең, мына 2-ге қысқарып кетсін, 2y болады, тең 2y болады. Енді, y-тің орнына мынау 3x минус 2-ні апарып қояйық. X квадрат қосу 3x минус 2 тең 6x минус 4 болады. Минус 3x плюс 2 тең 0 болады. Бұда не шығады? X минус 2, x минус 1 мен x 2-ге тең, x 1-ге тең деген 2 түбір шығады. 2 мен 1. Енді, bu ne olaydı şimdi? Y-ti tapsaq. Y-ti tapsaq. 2-ni qoysaq. 2-ni qoysaq. 6-dan 2-ni alsaq 4 bolar. 1-ni qoysaq. 3-ten 2-ni alsaq 1 bolar ekan. Sonra 2 men 4. Yani 1 men 1 degen javoblar. Bolar ekan. 2 men 4. 1 men 1. Tekserip ko'rayik endi. 4, 1 men 1. 1-мен 1 бар екен, 2-мен 4 бар екен. Басқа түрлігі түрлендірілгендері, ешкінде жоқ екен, 2-мен 4, 1-мен 1 болады екен. Болды. Келесі, 24-ші есеп. Берілген шықсын. Бидайдың 80% ұн болады. 24 тонна ұн шығарып алу үшін қанша тонна бидай өңдеу керек екенін және одан қанша тонна қалдық қалатынын анықтаңыз дейді.
Bidaydın 80 payızı un boladı. 80 payızı un boladı. Yani 24 tane un saatlik turba. Şimdi bu da ne saat? X'ten 24'ü bölüyoruz. 0 bütün ondan 8'ye. Onu bölsek neye teng bolat? 24 köbeytu 10 bölünген 8 деп аласылар. Сонда 3 30. Сонда 30 тонна бидай өңдеу керек. Оның 30 тоннаның 24 тоннасы бидай болады. Ал 6 тоннасы бізде не болады деген? Қалдық болады. 6 тоннасы қалдық болады. Қалдық. Сонымен жауабы 6 тонна бізге қанша тонна бидай өңдеу керек? Мына бидай мына 24 тонна 12 тонна бидай 30 тонна қалдығы 6 тонна екен бидай 30 тонна қалдығы 6 тонна міне G H деген жауаптар болады екен келесі төмендегі жауаптардың теңсіздіктің шешімдерін табыңыз дейді төмендегі жауаптардан теңсіздіктің шешімдерін табыңыз. Енді ортақ былай өткізе салайық, x плюс 1 x минус 1 минус 2 деп сол жаққа алып өте салайық. Енді ортақ бөлім берейік, x минус 1 бұл не болады? X плюс 1 минус 2 x мына минус пен минус плюс болады, плюс 2 бөлінген x минус 1 болады. Ол нөлден кіші, бұдан шығады минус x плюс 3 x минус 1 үлкен кіші немесе тең нөлден. Бұдан енді интервалдар әдісімен шығаратын болсақ, мынадан x тең 3 шығады, x тең 3 мына бөлімнен x тең 1 шығады. 1 деген бірақ бөлім болғандықтан кірмейді шешімге. Енді былай аралыққа бөлейік, енді таңбасын анықтайық. Мысалы 4 берсек минус болады төбесі, асты плюс болады екен. Минуске плюстің қатынасы минус болады. Минус плюс минус. Міне енді бізге бізге минус аралық деп тұр мынау. Сонда минус шексіздіктен минус бірге дейін болады жай жақша, одан кейін болады екен тік жақша 3-тен плюс 8-ке дейін. Егер каналға жазылсаңыздар эфирді көре аласыздар. Кейін күндер болатын сабақтарды ескертіп тұрады ғой. Мына жерден x минус 1-ден кіші деген болады, одан кейін x 3-тен үлкен осылай жазылуында жазып қояйық. Міне x минус 1 деппін ғой мынау. X 1-ден кіші. Міне x 1-ден кіші 3-тен үлкен деген мынау жи жауап болады. Минус x-тен минус 1-ге дейін ағайсыздар. Минус шексіден бірге дейін, үштен плюс шексіге дейін мынау е жауап болады екен. Ол басқа жауап жоқ енді осы екеуі. Келесі иә сақталады ғой. Каналға жазыл, подписаться дегенді басасың, болды ғой. Бұрынғы видеоларды да кейінгі видеоларды да бәрін көре бересің. Міне x минус 3 минус 1 тең 0, x плюс y тең 4 теңдеулер жүйесінің шешімі болса x көбейту y-тің өрнегін мәнін табыңыз дейді. Енді мынау не болады? Мынадан x тең 3 шығады, біреуі біреуі y тең 1 шығады. Болды, ары қарай мынаны шығармасақ та болады. Сонда 3 пен 1-ді көбейтсек бізде 3-ке тең екен. Енді 3-ке тең болса
мән жатқан аралықтар, үштің жатқан аралықтары үш қай аралыққа жатыр, соны табу керек. Үш мен нөл мен төрттің аралығында жатады. Маған жатпайды, маған жатпайды. Минус екі мен бестің аралығында жатады. Мына үш еніп тұр, мына бір жақ жабық тұр. Болды, сол үш жауап болды ғой. Бұдан артық жауап болмайды. Үш пен сегіз. Үш пен сегіз, минус екі мен бестің. Және нөл мен төрттің аралығында жатады. Келесі, x минус үштің кубы қосу төрт функциясына кері функция табыңыз дейді. Оған кері функцияны табу үшін y-тің орнына x қоямыз да, ал x-тің орнына y қоямыз. Минус үштің кубы плюс төрт деп, осыдан y-ті табуымыз керек. Енді y минус үштің кубы тең x минус төрт болады. Енді кубтан құтылу үшін үшінші дәрежелі түбірасын аламыз. Немесе былай жазайық. X минус төрттің үштен бір дәрежесі болады. Үштен бір дәрежесі. Енді үшті өткізе салайық оң жаққа. Үш плюс x минус төрттің үштен бір дәрежесі. Енді көрейік, жауаптардың ішінде бар ма осындай. 3 плюс x минус 4-тің мынау бар екен. 3 плюс x минус 4-тің үштен бір дәрежесі. Мыналар минус. 3 плюс мынау x минус 4-тің үштен бір дәрежесі. Болды, мынау минус 4-тір. Сонда 2 жауап екен. 3 плюс мынандай берілген. Және мынау дәреже санмен берілген. Осы 2 жауап болады екен. Келесі. 28. Ұзындықтары 12 және 8 болатын. Ұзындықтары 12 және 8 болатын параллелограммның диагоналдары 60 градус бұрыш жасап қиылысады. Қалай жазайық? Тең қылайық. Көрінісін бәріне. Компьютердің бетіне сұндырайын. Мынандай программа бар, скачать етіп алсаңыздар болады. Epic Pen деген. Epic Pen. Осын скачать етіп алып орнатып қойсаңыздар, кейін бүйтіп мынамен былай аласыздар да жаза бересіздер. Енді ұзындықтары 12 және 8 болатын параллелограмм диагоналдары 12 және 8 болатын 12 жалпы 12 болса мына жартысы 6 болады 8-дің жартысы 4 болады 6 4 деп аласыз 12 және 8 болатын параллелограмм диагоналдары 60 градус бұрыш жасап қиылысады дейді. 60 градус бұрыш жасап қиылысады екен. Параллелограммның қабырғаларының ұзындықтары тең болатын мәндерді табыңыз. А мен бұны табайық. Енді мына косинустар теоремасы бойынша шығарамыз. Бірінші мына бұны табайық. Бұның квадраты тең 6000 квадраты қосу 4000 квадраты 36 қосу 16 36 қосу 16 минус 2 еселенген 6 мен 4 бізде 24. Мен 6 мен 4 деп жазсам, көбейту косинус альфа болады. Косинус 60 градус. Енді бұдан шығады b квадрат тең 36-ға 16-ны қоссақ бізде 50 азайтылған. Мынау 60 градус деген ол 2-ден 1-ге тең. Ол мына 2 мен кетсін. Сонымен бізде 24 екен. 50. Бұдан бізде 28 қалады. 28 дегеніміз ол 28 дегеніміз түбірасы 28 ол 7-ге тең. 4-тен 2 шығады. 2 түбірасы 7 болады. Біреуі 2 түбірасы 7 екен. Енді екіншісін табайық. Екіншісі. Енді мына жеріміз 120 градус болады. 120 градус. Сонда а квадрат
Тең жаңа 36, 16 мына барлығы болады. 16 минус 120 градус деген жерде ғана өзгеше болады. 2, 6, 4. Косин 120 градусымыз ол минус 2'den 1'ге тең болады. Минус 2'den 1. Енді 2 мен 2 қысқарады. Сонымен а квадрат тең. Енді 52, мына минус пен минус плюс болып кетеді. Енді плюс болады. Жаңа минус еді, бұл жерде плюс болады. Бұдан не шығады? А тең мынау 76. 1 асы 76'дан бізге тең болады екен. 19 көбейту 4 болады, 19 көбейтілген 4 болады. Сонда 4'ten 2 шығады. 2 түбір асты 19, 19 болады. 2 түбір асты 19. Енді жауаптардың ішінен қарайық енді. 2 мына жауаптары бізде мынау болды. 2 түбір асты 7, 2 түбір асты 19. 2 түбір асты 7, 2 түбір асты 19. 2 түбір асты 19 деген бар екен. 2 түбір асты 7 деген бар екен. Ол да қалған басқа жауап жоқ. 76, 48 деген жолы. 76, 28 деген жолы. Ол да осы. Онда келесі. 29. Y тең x квадрат және y тең x сызықтарымен шектелген фигураның ауданы дейді. Графигін сызайық. X квадрат деген бұлай парабола болады. Y тең x деген ол. Жалпақта олай. Y тең x деген мынандай түзу болады. Енді екеуін теңестіріп келісу координаталарын табайық. X квадрат тең x. Одан шығады. X квадрат минус x тең 0. X-ті жақсан сыртына шығаратын болсақ x минус 1 тең 0. X тең 0 шығады. Біреуі x тең 1 шығады. Сонда 0 мен 1-дің аралығы міне. Мынау 0, мынау 1. Енді аудан табу үшін шегі 0-ден 1-ге дейін. Бірінші мынау y тең x деген түзіліп тұрады, y тең x. Мынау y тең x квадрат. Y тең x квадрат. X-тен аламыз x квадратты. X-тен аламыз x квадратты. Бұл x. Енді x-тің алғашқы функциясы ол x квадрат бөлінген 2 болады. X квадраттың алғашқы функциясы x куб бөлінген 3 болады. Осының шегі 0-ден 1-ге дейін. 1'de koyayım. 1'de koysak 2'den 1 azaytılgan. 1'de koysak 3'den 1 bulup. 0'de koysak ver 0 bulup gidip onu almaya koyayım. Şimdi ortak bölüm bizde 6 buladı. 6. Bunda 3'den, bunda 2'den. 3'den 2'ni alsak 1 kaladı. Cevabı 6'dan 1 çıkadı. Cevabı 6'dan 1 çıkadı. Şimdi de cevabı 2'ni 6'dan 1. Şimdi en son hesap kaldı. Тең соңғы есеп. Төрт бұрышты пирамиданың табаны бар тізбектес натурал сан болатын төрт бұрыш дейді. Bu piramide belirgin ekan, tabanı kabırgalar tizbektes natural san bolsa, taban kabırgalarının san mänderini tabıñız deydi. A men B. Kölemi, piramidanın kölemi bizde 4'ke teñ ekan. Biyiktigi H 6'ga teñ ekan. Bolsa taban kabırgalarının san mänderini tabıñız deydi. Endi piramidanın kölemi nege teñ edi? Ol 3'ten 1 S taban köbeytilgen H'ga teng. Bu yerden
Көлемі 4 болды. Кейін 3-тен 1 көбейтілген S табан бізде белгісіз ғой. S табан көбейтілген H-ымыз 6-ға